әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Даланың әр гүлін жинадың сен маған. Сен берген құстардың қанатын самғаған. Балалы құштарым өзіңе арналар. Әлдиле баяла өсірген жемісі, самал жел саяба құшағың мен үшін. Өсейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көңілімді көктемде көзіңмен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көңілімді көктемде көзіңмен танимын. Өтеуге борышым анашым жан сырым. Іздедім сен үшін әлемнің асылын. Әлемнің байлығын сыйлар ем кеш мені, сыйлар ем ай күні. Қолыма түспеді әлдиле баяла өсірген жемісің, самал жел саябақ құшағым мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көңілімді көктемде көзіңмен танимын. Есейіп кетсем де. Ассалаумағалейкум, жақсыға келіп отырған ханымдар мен мырзалар, мереке думан тойымызға қош келіпсіздер. Мінекей бүгін бәріміз, үлкен кіші кәріміз, жақсылыққа атпайлап, жамандықты қақпайлап, ізетті етіп, иманды түйметіп, Күлшарай ханымның шаңырағында үлкен шаттық думан той деп, әр тараптан шартараптан керемет дастархан басына жиылып отырмыз. Бірімізге ана, бірімізге апа, бірімізге керемет құрбы, бірімізге көрші, бірімізге красавица құдағи Күлшарай ханым. Алла бұйыртып, дәрін бұйыртып, бәрекенде 70 жасты жекелеп отырған жайы бар. Десек тағы құрметті көпшілік біз айтамыз. Дегеніме сенсеңіз, айтқаныма көнсеңіз, әйел жасын сұрама, оның жасы әрдайымда 18 дейді. Сондықтан да үлкен құрметпен туған күнің құтты болсын, апажанды бір жақсылап шапалақ соғайық. Күлшарай апам, Аллаға шүкір, мінекей осындай жақсылыққа жетіп отырмыз. Аманды болса ағай, туыс бауырларымыз жинап отырмыз. Балам өзің басқарып бер дегеннен кейін мінекей алдарыңызға асаба болып келіп отырған жайымыз бар. Мереке мерекеге той той қыласыздар. Енді көріп жатсыздар, нағыз қазақтар кешігіп жатыр. Біз нағыз емес қазақымыз ғой шамал. Кішкене сабырсыз болып күтіп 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 күте жатармыз. Ал қазірге біз жақсы бата тілек сұрайық, ниет сұрайық. Төрге шыққан төредей, мұзды жарған кемедей, ай қатылған жемедей келіп отырған осында үлкен-үлкен апаларымыз бар. Аса құрметті Күлшек апа, Сақан апаны және біздің Күлшарай апамыздың жан подружкасы Зәкия ханым дейді. Шақырайық үшеуіңізді. Келіңіздер, сөз мақамдарыңыздер. We'll be right back.
Келіңіздер, енді бүгінгі тамаша керемет тойымыздың басын ашу құрметі өздеріңізге бұйырған екен. Қош келіңіздер, сөз сіздерде. Ал бүгінгі мына мерейлі тойлар жиналып отырған менің құдай-құдағайларым, туған-туысқандарым, бауыр келіндерім, балаларым, бүгін менің келінімнің мерейтойы құтты болсын. Жан болдасын сағынғанда аруа.
қозақ бетті көпсіліп бізді. Көпсіліп сөзбай, әдеттен өзбай, ортамызға қазақтың қанынан бастап, қадасына дейін қадырлеп қастырлеп білген халқымыздың үлкен асы, үлкен дәмі ет тағамын шақырымыз келіп отыр. Ас ортада қарсаңыздар ағайын қазақты тамаша көзбен. Ас! Шабалақ соғып ортамызға қарсалымыз келіп отыр. Біздің Күлшарай анамыздың, Күлшарай апаның үш бірдей сұлу да сымбатты, аса қымбатты немерелері. Еңлік, Айжан және кербез сұлуларға шапалақ сұлуларға. Қой бұтты болсын. Трио үш қыз. Шашын бір көл
Құрметті көпшілік ағай туыс бауырлар, қолдарыңыз бос болса, мінекей ортамызға келіп, жақсылықты көріп, өздеріңізбен бірге қызының бөлісі отырған Күлшарай апаға шапалақ соғайық штабына. Бас соғып қойыңыздар. Енді біз кішкене артқа тұрайық, артқа тұрайық. Мына ортада кереметтей би болады құрметті көпшілік. Біз енді не үшін сіздерді шақырдық? Сол жерлеріңізді билеңіздер. Біз шаш үшін шақырған мінекей біздің құрметті қонақтарымыз бар. Бүксе деп шақырдық, төс деп шақырдық. Енді немесе шешіндім да, просто төс биі бар, тәні жұбата бар, бүксе биі бар и так далее. Біз ортамызда бірінші жұпты шақырайық, шапала соғып қойыңыздар. Так, есіміңіз? Асқар және? Назгүл. Назгүл. Біздің еңіректі кенешкасыз ғой да, бұмын? Дұрыс па? Қайна паза. Шапалақ соғыңыздар ағайын. Назгүл және Асқар бізге ортаға шығайықшы, жабық жерге шығайықта бізге шаш биін көрсетеді. Шаш биін шашып тұрып билейді қазір. Самая вышка бар ма? Ай, Джонни, Джонни. Әттен қызлардыдан сұм ба? Мереке құтты болсын, бір жақсы көңілді ән шаш биі шашып тұрып билейді. Назгүл және Назгүл шаш! Шашам әдағайын, көмектеріңіз. Аха! Асқар, бақтыр, бақтыр көрі. Жақсы, рахмет, рахмет. Енді сіздер қатып қинамай қойын. Негіз басқа жерлеріңіз күшті көрді, бірақ шашты көрсетті көрігін, Назгүл. Шынғай. Енді біз ары қарай қызығырақ болады деген сенімдеміз. Сондан ортаға аға есіміңіз. Қанат және Шолпан. Және Шолпанның қызы ма? Шолпанның қызы. Обязательно қосып билейді қазір. Бәрі тойдың басында көріп жатырмыз. Сонымен Шолпан мен Қанат бізге төс биін көрсетеді. Рахмет. Қанат ағамыз төс биін билеу үшін туылған сияқтысыз ғой. Кет қалмаңыздар, кет қалмаңыздар. Бізде приздер бар. Қазір бірінші, екінші, үшінші орындар берілеміз. Мына жаққа келіп тұрайық. Біз төстер төмен қарай түсеміз де, ортаға қарыны әдемі қонақтар шақырайық. Иә, біз Айнагүл Құдағи және сіз Фархат мырзаға шапала соғыңыздар. Танец живота или животный танец. Поехали. Шапаласы бай, керемет, керемет. Айнагүл ханым, қарныңызды айналдырмағанда көп болған ғой. Вот Фархат опытный, аптасына бірді клубқа барады, как минимум. Шапаласы оғыңыздар, тамаша, керемет, керемет, керемет. Ал енді біз сізді көрсін бір арнау. Жаным ашып кетеді де, просто бокстан шығатын болған деп айтамын. Қасыңызда қыз қайда? Келгіші, келгіші. Атыңызды маған? Жан Болат барса және Гүлназ ханым. Сізге билеу не обязательно. Мына жігітке билеп көрсету керек. А сізге не обязательно. Жай қозғалып тұрсаңыз бәрі көрінеді деп қояды. Сонымен Гүлназ және Жанболат. Жанболат жоқтан бар жасайды енді. Алла разы болсын. Поехали!
қазақта сөз бар ғой, майлыңки да удайлыңки деген. Сіз сол айтқан ғой деп. Хороший петух жерін айбайды. Мен оны айтпай ақ қойыңызшы деген, мен өзіңіз айттыңыз. Рахмет. Ал енді біз ортаға ең мықты билейді деп Қайрат Мырза мен Ләззат ханымды шақырған едік. Мен бұл кісілер шаштан бастап мен жаңа жоқтан барсаған Жанболатты көрдіңіз ғой. Иә, соңында сіздер жоқтан бар жасайсыз. Қай жерде аяқтайтын өздеріңіз білесіздер. Бір кереметтей би болсын. Шаштан аяққа дейін. Не, зачем парень? Ну, бас бар ғой, Құдайға шүкір. Бас аман болсын дейік бір. Зато Ләззатты бар. Ләззатты бір подругайды можна. Дайымыз ба? Сделаем самую дерзкую Шымкенттің қыздары сөзі бар. Айналдық тұрып бәріге соңын бір билейік. Дайым ба? Құрметті көршілер, бүгін бір тамаша ойын болып жатыр. Сонда жаңа біз көрдік Қалекең қалай билеген. Керемет биледі. Құдайға шүкір Қалекең дегенде шаш жоқ демесең қалған бәрі бар. Төс те бар, бөксі де бар. Қарны, ей, төртті де пива сразу кетіп кететін қарным ғой мынау. Дайымыз ба? Ну что ж, поехали! Динамит! Шашпиер! Шашпиер! Ну что там, хайдан босс? Шымкенттің қыздары сіздің. Төс біле! Төс! Опа! Шапалағай, қошым әсеніз. Кедегі би мұна ба? Қайрат және Ләззат. Ауырым қарым бие, Тани Шивата. Тани Шивата. Вот это живот, вот это живот ище. И бөксе бие. Вау! Что он творит? Что она делает? Это был удар ниже пояса. Тамаша, тамаша, тамаша. Рахмет! Харекет, красавчик, мистер Ләззат ханым. Мой вам низкий поклон. Енді, құрметті көпшілік, біз баға берейік, себебі бізде той иелерінің жақсы сыйлықтары бар. Бізде бірінші болып ортаға шыққан Асхат және Назгүл. Туған күніңіз құтты болсын. Рахмет! Рахмет! Апарыңыз шашқарын жақсылықты. Бәріміз, бәріміз бірге. Апарыңыз шақтайық. Мереке құтты болсын. Шығыр, гүл сыйлайын әйелге. Әйел ару, әйел шар. Әйел ана әлемге. Әйел намаз, әйел ар. Гүл сыйлайын әйелге. Арайлар күнде, шайнаға күлде. Өмірде сұрын көпшік, сұрын көпшік. Балалар, немерелер келіңіздер. Бір жақсылап сұрын көпші олай. Мәз боладында, жас боладында. Шабалар соғайық біздің апамызға, ә? Мереке құтты болсын, алапа. Балдар жылат жіберді ма? Ай, олмағандар. Мереке құтты болсын, тойыңыз той қыласын. Енді ау, жігітіңіз көрмеген жақсынды көріп жатсыз, ол күсті бір ауына бұртқан шығар. Жақсылық болсын, жүз жасаңыз. Мынандай бала шағалар бар, сізде арман жоқ деп білеміз. Енді жаңа бақытты болыңыз деп жатыр, мен енді өзім ойлаймын, сіз бақытсыз. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, осындай немерелері бар, осындай балалары бар, шын көңілмен, шын ниетпен, сіздің жоқ дегеніңізге қоймай, бар жасап бар екенде, тамаша той істеп отырған балапандары бар, сіз бақытсыз, сізде арман жоқ деп ойлаймыз. Енді арман сарылған болмайды дейді, сондықтан да осы жақ ағай туыс бауыр келіп, тамаша тілектер айтты, бір ауыз рахмет алғысты, тілекті өзіңізден көрейік. Мен бақыттымын, бала шағамның алдында, осы құлындарымның арқасы бәрі, бой бермей. Осындай бас қосып, осы туыстарды басын қосайықтып, қойыңдар дедім мен. Сендерге қалысы заманда ауыр болады ғой, қашандаш құлдындарымыз емін бөйірілмеді. Өзіміз мойымызға көтереміз деп, бәрі жандаласып, міне, таңның атысы күннің баты жүгіріп жүріп, осындай бас қосып жасады. Алыстан келіп жатқан мына Алматыдан, мына менің достарым мұқым Алматыдан келді. Ол екі үш күн болды міне, менің тілеуімді тілеп.
қансыз немене келіндерім, қағы, қайындарым, міне алыстан міне құралай келдім де алыстан келіп отыр бала шағасын тастап, үйдегі жұмысын тастап. Міне менің қайындарым алтын, бір қайным келенде еді, ол қайным ауырып қалды. Ауырып, самолетке билет алып, міне шам деп тұрғанда, больницаға түсіп қалды, Нұрлан деген бір асыл қайным бар еді. Келе алмай қалды. Алыстан талайлардың осы салға сыймай кететін еді, бәріні жағаласып толқын, бірінің туған күні, бірінің балалары келіп сұрады, бірі қыздарын жіберіп жатыр, соны менен көбі келе алмай қалды, әйтпес осы салға сыймай кететін еді. Менің қайынсіңлерім, қайыларым, туыстарым, достарым. Достарым да көп, кәртесімде достарым осы күнді бүгін ұмытпаймыз, бірімізді біріміз осындай жақсылыққа шақырып, бірігіп бір шағым шайымызды бірге ішеміз. Шай десіп көргеніміз жоқ. Не құда менен, не туыс шегізат менен шай десіп бір сөзге келісіп осы күнге күні бүгін келгеніміз жоқ. Сондай мен бақытты адаммын деп ойлаймын. Міне балаларымның баласы, мына немерелерім міне. Бәрі міне жүгіріп жатыр, құлындарым сол. Өмірдің екі дүниенің барға бақытын берсін. Міне менің Ермахан немеремнің жолдастары міне өзінің немерем сияқты бәрі апалап тұрады. Рахмет, бәрі бақытты болсын, дендері сау болсын, менің жасыма осындай дүбірлі той жасап, осы бала шағалы боп, әке шешесін қуантып ортада жүре берсін. Мен бақыттымын. Рахмет апа, Алла разы болсын. Құрметті көпшілік, енді жақсы жарымын істейді ғой десек те, жаманы сандыра келеді деген бар. Апа, ана өткенде еңлік айтпыста, мен өзімнің балам ғой, бір шамалы скидка жасасын деп, қолдан келгенше скидка жасадым. Енді мен елдің көзінше айтайын, егер жүзге келіп той істесеңіз, мен сізге 100% скидка жасадым. Бірақ білмеймін, ол кезде мен 64-ке келген бір шалын басқарғанын қалайсыз ба, қаламайсыз ба, бірақ сол күнге жете білген ағайын. Той құтты болсын. Енді қыздардан ән сән болсын, жарық сөндірейік, сонан соң ән тыңдайық. Балалардың ән ағайын, қарсы алыңыздар. Thank you.